Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз Елорда тұрғындарынан діни ақпаратты қайдан алатындарын білетін боламыз. Оны біз өзіміз кітаптан алып оқимыз. Мұсылманның қорғаны деген мысалы кітаптардан оқимыз. Мен өзім бұрын сыртта оқып жүрген кезімде, сол ана библиотекаға барғанда қолыма түсті бір дұға кітаптар. Сол кітаптардан басталып кетті, 20 жылдан артық болды сол оқып жүргеніме. Қазір әлеуметтік желілерден оқымайсыз ба? Жоқ, әлеуметтік желілерден оқыған емеспін. Асыларымнан да бір көріп жүрдім, қазір өзім самостоятельно нетемін. Оқимын. Ну, в основном, как мы, обычно Telegram, Google. Көбінесе интернеттен аласыз. Сол интернеттен ғой бәрі. Дін туралы ақпараттарды қарайсың ба? Қызықпайсың ба? Қазір интернетті ашық қой, интернеттен. Интернеттен енді. Қандай дінге байланысты, қазір діннің де түрі көп. Белгілі, итак, іздеп оқымаймын. А былай көзге түссе оқып отырамын. Жалпы діни ақпараттарды, мәліметтерді қайдан оқисыздар? Қайдан аласыздар көбінесе? Интернеттен. Интернет? Интернеттен, Инстаграм. Қандай әлеуметтік желілер бар ма нақты бір? Инстаграмнан оқимыз, Гуглдан оқимыз. Вообще бәрі. А белгілі сайттарды білмейсіздер, иә, діни сайттар? Жоқ, ондай сайттарға кірмейміз. Интернет желісінен көреміз, Инстаграм, Ютубтан көреміз. Белгілі тіркелген сайттардан көреміз. Өзіміз кімдерді тыңдайсыз? Тыңдаймыз Арман Қуанышбаевтың әнін, Қалыбек Әліпбайұлын тыңдаймыз. Ерсін Әмірені тыңдаймыз. Бауыржан ұстазды тыңдаймыз. Марқұм болған Абдуғапар ұстазын, Абдуғапар Сманов. Сол кісілердің көп көп өзіміздің еліміздегі имамдар. Соларды тыңдаймыз. Мешітке тыңдаймыз барған кездері. Барасыздар, барған кездері, иә. Бүгінге бара алмадым жұмаға, бірақ барып тұрамыз, Алла қалады. Интернеттен, Инстаграм көбінесе. В основном сайттардан, интернеттен. Қандай ақпарат, қандай желілерден? Желілер, иманға кел бауырым деген бар Инстаграмда. Былай особо жаттай қоймайды екен, қандай сайттар екен, есімде қалмайды екен. В основном сол зікір келтіру, сүрелер, дұғалар. Көбіне мен кітаптан немесе YouTube желісінен оқимын. Ал негізі көбіне кітап көп оқимын мен. Кітаптардан көбіне жақсы жазылған. Құран кәрім бар мысалға. Абай жолының өзінде бірнеше солай көп нәрселер жазылған дін туралы мысалға. Сол. Мен ба, особо ондай мен занимаюсь. Вообще көрмейсіз бе ешқандай жерден? Ну, уақыт жоқ. Мен қарамаймын деп оқымаймын деп. Жоқ, кездестірген жоқ. Былай енді баталарға барамыз, өзіміз ағайын туысқандардың қайтыс болған сондайлардан барамын. Атақ былай мен өзім. Біздер енді бөлшек бұрынғы нелеріміз ғой, коммунистер жаңағы көп не қылмаған. Тұр, Алла Акбарды білеміз, болды. Немесе басқа ештеңе жоқ. Вообще телефоны былай қатты іздемеймін, просто кейде ашқанда шығады нелер. Кімдерді тыңдайсыз сол кезде? Мен қатты тыңдамаймын, шыны керек. Өйткені маған үлкен ақсақалдардан тыңдаған көбінесе түсініклеу, чем телефоннан. Өйткені қазір ағызым көп қой, біресе біреу былай айтады, біреу былай айтады, қысқа балағы бар, басқасы бар деген сияқты. Сондықтан меніңше үлкен кісілерден өмір көрген адамдардан тыңдаймын. Басқа ағымға түсіп кетемін деп қорқасыз ба интернеттен оқысаңыз? Өйткені қарама қайшылық нәрселер көп олардың, қазіргі ағымдар неше түрлісін. Біз ауылда жүргендегі үлкен кісілердің айтқан әңгімесі мен қазіргілердікі вообще басқаша, шыны керек. Адам күнделікті қазақтың несіне салтына келмейтін нәрселер де көп қой. Яғни сәйкес емес. Сәйкес емес көп нәрселер.